енді кез келген қазақстандық дамумет қосымшасы арқылы қандай медициналық қызмет түрі тегін екенін біле алады яғни қосымша науқастың міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорындағы мәртебесіне қарай қолжетімді қызмет түрлерін ұсынады ал медициналық көмек үш санатқа бөлініп отыр сақтандырылған сақтандырылмаған және диспансерлік есепте тұрған сақтандырылмаған науқас демек мамандар қосымшадағы міндетті әлеуметтік сақтандыру қорының пакеті мен тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі бөліміне кіретін функциялар қатарын кеңейткен Сонықтан, науқас та да қосымшаға кіріп мәртебесіне қарай қолжетімді қызмет түрлерін біле алады әрі көмекті қалай алуға болатыны және қандай шарттар сақталуы тиіс екендігі қосы жазылған мәселен салалық маманның нақты қандай зерттеулер тағайындай алатыны көрсетіледі бастысы сақтандырылған қазақстандықтар үшін бұл қызмет түрлері тегін өйткені олар әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына үздіксіз қаржы аударып отыр алайда сақтандырылмаған науқастар үшін бәрі өзгеше болады деді даму өкілдері себебі сақтандырылмаған кісіге көмек тек тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлеміне сай беріледі сәйкесінше медициналық жәрдем тізімі де шектеулі болады